40 градус ыстықта қанша кесе шай іше аласыз? Bir kese içersin. 10 кесе деген адам. 40 градус ыстықта қанша кесе шай іше аласың? 5, 8, 2, 3, 40 градус ыстықта қанша кесе шай іше аласың? 10, 15, Жасың неште сенің? 11'de, Нешінші сыныпқа өттің? 5'ke. Шынымен де бізге 10 кесе шай ішіп берсең, саған 10 мың теңге сыйлыққа береміз. Қатысасың ба? Иә. Міне достар, қазір сағат 4, далада 38 градус ыстық, почти 40 градус. Бізде 10 мың теңгеміз дайын. Әр ішкен кесеге қазір 1000 теңгеден беріп отырамыз. Жарай ма, Ранай? Дайынсың ба? Иә. Қандай шай ішеміз? Ташкентский. Ал ендеше бастаймыз. Чайымыз келді, ташкентский чай. Бірінші кесе кетті ал. Суытып іше, Ранай. Екінші кесеміз дайындап қойып. Сен үйдің нешешісің? Ортаңғысы. Менен үлкен әпкем. Әпкең одан кейін сен ба? Жоқ, ағам. Сенен кейін? Қандасым. Мама папа не жұмыс жасайды? Мамам чай сатады, папам үйде. Қайда чай сатады мама? Кольцевойда. Сол базарда ма? Иә. Өзің содан шайға құмар екенсің да сен, иә? Өзбекстан класста нешінші адамсың? Бірінші. Ой, шындырат жасын үндемей жүру, иә? Иә. Оп, бәрекелді. Мінекей бірінші кесені аяқтадық. 1000 теңге бар, иә? Ма. Рахмет. Давай енді 10 кесе ішіп тастар, андай 10 мың теңге беремін. Әне, уже көтеріп жатыр, қатты көтеріп жатыр. Жалпы негізі күнделікті қанша кесе шай ішесің? 2 ба? Оп, бәрекелді. Мінекей Бексұлтан бауырымыз уже екінші кесені аяқтады. 10 теңге бересіз ба? Ойбай, мама. 1000 теңге бар уже. Чайды ыстық көріп отқан жоқсың ғой сен, андай? Чайға үйреніп қалғансың ғой? Мама чай сататын болса үйреніп қаласың. Үшінші кесемізді, бесінші кесемізді дайындап қойып. Қандай екен біздің чайлар? Әдемі. Біздің қазіргі таңда Раймикс кафесінде 6000 теңгеден жоғары чек жасағандарға бір лимонад тегін жүріп жатыр. 16 шілдеге дейін келіп үлгеріп қалыңыздар. Біздің адресіміз Ұлағаш қаласы, Бәйдібек би 143 адресіне орналасқан. Оппо, үшінші кесемізді аяқтадық. Тағы да 1000 теңге саған. Оп, бәрекелді. Төртінші кесені аяқтады, тағы да 1000 теңге. Бесінші кесені онша адам іше бермейді ғой. Жайлап бастап жатыр, көзін асты жайлап терлеп жатыр Бексұлтанда. Ап, бәрекелді. Міне бесінші кесені аяқтады. Міне, уже 5000 теңге. Кәдімгі мұздай су ішіп жатқан неше отырсың ғой, ана? Міне аяқтан тер шығып жатыр. Алтыншы кесе. Ап, бәрекелді. Жетінші кесенің ақшасы. Ал 8-ші кесені капалкан өлдіре алмай қалды. Қандай екен 40 градуста 10 кесе шай ішу деген? Қиын. Туалетке барасың ба? Ал Бексұлтан бауырымыз 10 кесе шайды аяқтады. Сіздер қанша кесе шай іше аласыздар, соны комментарийге жаза кетіңіздер. Біздің парақшамызға тіркелгенсің ба, Инстаграм парақша? Жоқ, тіркелмегем. Соттың бар ма өзің? Жоқ, ұрланып кеткен телефон. Ұрлатып аласың ба? Қайда ұрлатып алдың? Үйден. Үйіңнен алып кетіп қалды ма ұрлап? Иә. Осы видео 1 миллион қаралым жинаса, саған бір телефон біздің атымыздан. Раймикс Ұлағаш парақшасына тіркеліп алыңыздар. Біздің Бексұлтан бауырымызды қолдап қойыңыздар. Егер де 1 миллион қаралым жинаса, Инстаграм, ТикТок разница жоқ. Біз Бексұлтан бауырымызға бір телефон алып беретін боламыз. Сен көрсетіп қой, шынымен ол да? Шын екен барлығы?